Қара алтынның атасы атанған мұнайгаз саласында атын алтын әріппен қалдырған Қазақ КСР-ның еңбек сіңірген мұнайшысы, мемлекеттік сыйлығының лауреаты Жолдасқали Досмұхамбетовке 105 жыл. Саналы ғұмырын жер астындағы қазба байлықты халқының қажетіне жаратуда аянбай тер төккен тау тұлға халықтың жадынан әсте өшкен жоқ. Атырау телеарнасы ел экономикасын дамытуда сүбелі үлес қосқан мұнайшының жүріп өткен даңғыл жол туралы деректі фильм дайындады. Ел тұтқа хабары жаңалық қызметінен соң бүгін кешкі сағат 21:05-те көрермен назарына ұсынылады. Ал қазір мәртебелі мұнайшы туралы бейне материалға назар салыңыз. Жолдасқали Ахметұлы 1916 жылы 15 қыркүйекте Атырау облысы Мақат ауданында дүниеге келді. Бала күнінен оқу білімге құштар болып, ерекше ынта жігері арқасында өзгелерден дараланды. Сол кездегі ауыл балаларымен бірге ол да қазақ мектебіне қабылданып білім алады. Мұнай саласына деген ынтызарлық оны өз бетімен орыс тілін үйренуге итермеледі. Бұл дегеніңіз болашағын бағамдай білген жастарының өмірлік баспалдағын өз қолымен қалағандығын аңғартады. 1940 жылы Мәскеу мұнай институтын бітірген ол жоғары оқу орнында инженер-геолог мамандығын бітіріп, тау-кен ісінің білікті маманы атанып шыққаннан кейін мұнай өнеркәсібі академиясына оқуға түсіп, оны да ойдағыдай аяқтайды. Ол осы жылдар аралығында теория мен тәжірибені қатар ұштастыра отырып, өзінің техникалық сауатын тереңдетуге зор мүмкіндік алады. Алғашында Байшонас кәсіпшілігінің бас геологы, кейіннен директоры. 1947-1951 жылдары Қазақстан мұнай газ барлау тресінің басқарушысы. 1951-1971 жылдары Қазақстан мұнай бірлестігінің бас геологы, басшысы. 1971-1977 жылдары Ембі мұнай бірлестігінің бас геологы болып абыройлы қызмет атқарды. Мәскеудегі атақты Губкин атындағы мұнай және газ университеті өзінің даңқты түлегін бүгінде мақтан тұтады. В этой галерее можно увидеть портреты представителей независимого Туркменистана и Узбекистана и других, но очень важное место занимают нефтяники, составившие славу Республики Казахстан, и в особенности Жолдасқали Ахметович Досмұхамбетов, возле портрета которого я сейчас нахожусь. После окончания в 1940 году тогда Московского нефтяного института имени Губкина, он как настоящий профессионал, геолог быстро продвигался по карьерной лестнице до управляющего разведочным трестом Казахнефтеразведка, а впоследствии главного геолога объединения Казахстан-нефть. Именно в это время, в 1961 году, под его руководством было открыто гигантское месторождение Узень, за участие в открытии и разведке которого, а также открытого в том же году месторождения Житыбай, он стал в 1966 году лауреатом Ленинской премии Советского Союза. Он же внес огромный вклад в открытие уникального нефтяного месторождения Тенгиз в Западном Казахстане, которая формально состоялась уже после его ухода из жизни. Тем не менее, именно он возглавляет список первооткрывателей, когда в 1994 уже году в независимом Казахстане решили отметить участников открытия Государственной премии Республики Казахстан в области науки и техники и образования. Именно он возглавил список его лауреатов. Его имя появилось на геологической карте, названо нефтяное месторождение в районе Южной Эмбы. Его именем также назван Атарауский областной лицей в Казахстане. И это не случайно. Он всегда уделял большое внимание воспитанию будущих нефтяников, в том числе собственных детей. С 1971 по 1983 год пятеро его детей закончили наш университет, причем четверо по специальностям, связанным с поисками разведки нефти и газа. Все они стали прекрасными специалистами, а Махамбет Жолдасқалиевич, тоже наш выпускник, не только опытный геолог, но и государственный деятель Республики Казахстан. Он занимал различные должности, в том числе первого вице-министра энергетики, а сейчас возглавляет главный нефтяной регион республики – Атырауская область. Вот такую замечательную династию создал Жолдасқали Ахметович. И я очень горд, что наш университет в этом сыграл не последнюю роль. Еліміздің мұнай-газ саласын дамытуға сіңірген ерекше еңбегімен қосқан үлесі үшін ол Ленин, Октябрь революциясы, екі мәрте еңбек қызыл ту, құрмет белгісі ордендерімен және басқа да төсбелгілерімен марапатталды. Жолдасқали Ахметович Досмұхамбетов.
Жолдасқали Досмұхамбетов оңтүстік Маңғыстаудағы мұнайгаз провинциясын ашып, Жетібай және өзен кен орындарын барлаған үшін Лениндік сыйлықтың лауреаты болды. Атырау облысында теңіз айрықша кен орнын ашқан үшін мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атағы да берілді. Мұнайгаз саласын дамытуға қосқан үлесі үшін Жолдасқали Ахметұлына КСРО құрметті мұнайшысы және КазКСР еңбек сіңірген мұнайшысы атағы берілді. Алайда үкіметтен берілген мадақ марапат, жан-жақтан ағылған қолдау шарапат қарапай мұнайшының шерін тарқата алмады. Халықтың тұрмысы, әлеуметтік жағдайы Жолдасқали Ахметұлын қатты алаңдатты. Мұнай өндіруді өркендетумен қатар қызметкерлердің еңбек ақысын көтеру, мұнайшы елді мекендерін құру, азық-түлікпен қамтамасыз ету, жалпы қара жұмысшының күйбең тірлігін жақсарту мәселесін шешу жолында аянбай еңбек етті. Жолдасқали Ахметұлы өте білгір геолог болды. Соның арқасында көптеген кен орындар ашылды. Қаратон, Прорва, Тереңөзек, Тәжіғали, Камсомольс, Бекбеке, Қошқар, Сағыз, Жанаталап, Марташи, Кенкияқ дегендер. Мынау 20 жылға дейін мына Маңғыстау өңіріне ешкім аяқ баспаған. Мынау мұнайшылардан. Сол 1920 жылдарының орталарында сол кісі парлаушылар мен геофизик мамандардың бәрін алып барып, сол жерге ембадан алып, бірталай соны зерттеп, сосын сол жерде жұмысты бастады. 1956 жылы сол өзі басқарып жүрген мұнай бірлестігінің құрамына Маңғыстау барлау тресін құрылады. Оның орталығы Форт Шевченкеде болады. Сөйтіп 1958 жылдан бастап Маңғыстауға алғашқы терең үңгіні қазатындай қондырғылары да барады. Жолдасқали Ахметұлы теңіз кен орнына атау беріп, оның мол қоры туралы алғаш болжаған болатын. Атышулы теңіз кен орнының алғашқы нүктелерін геологиялық картаға түсіргенде осы азамат еді. Қазақстанның мұнайлы аймағы саналатын батыс өңірінің жазық даласында жүкеңнің ізі сайрап жатыр. Ол тұнып тұрған байлықтың көзін ашып, халықтың игілігіне жарата білген көреген барлаушы. Қазақ геологиясының атасы Қаныш Сәтбаев болса, қазақ мұнайының майталманы Жолдасқали Досмұхамбетов деп толық айтуға негіз бар. Теңіз кен орны бүгін Қазақстанның мұнай өндірісінің лидері болып шықты қазір. Ең үлкен мұнайды қазір өндіріп отырған сол кен орны. Теңіздің өзіне тұрбаларды, қондырғыларды, материалдарды шетелден сатып алатынбыз. Себебі ұсырда олар шыққан жоқ. Сол себептен үкімет кезінде елбасы өзі басқарып, сол теңіз кен орнын игеру үшін шетелдік компаниялармен келіссөздер жағдай өзі өткізіп, біздің Қазақстан егемендік алуға жақындап келатырған кезде әлі егемендік алмай тұрып, елбасы өзі Москваға барып, сол жерден жағы жүріп отырған переговорларға қатынасып, сосын переговордың бәрін, келіссөздердің ұйымдастырудың бәрін Қазақстанға аударып алды. Осы жерде отырып, жағдай контрактілерді әзірлеп, шетелдік компания Шеврон ынтасы өте жоғары болды осы кен орнында жұмыс жасауға. Соны сол контрактілердің өзінің ішіндегі жағы талаптардың бәрін Қазақстанның мүддесіне орынды қылып жағы бұрып, соған енді кейін қол қойылды. Даңқты тұлғаның ұрпақтары да әке, ата жолын қуып, ұлтына адал қызмет етуде. Жолдасқали мен Нұрзиладан тараған ұл қыздар өнегелі отбасының ісін ойдағыдай жалғастыруда. Мұнай кен барлау жорықтарында жүрген Досмұхамбетовтің ізбасарлары әке аманатына адал. Отец был очень неординарный, талантливый человек. Он по натуре он вообще был жизнерадостный. Это вот его строгость, скромность. А на самом деле он очень прекрасно танцевал.
Будучи студентом, он участвовал даже на конкурсах, вспоминают очевидцы. Вот пришли к нему как-то земляки, а он в большом зале вальсировал, танцевал. Он прекрасно танцевал танго, фокстрот, вальс. Вот. В студенческие годы у нас даже дома была фотография, студенты занимались стрельбой. Они сидели с ружьями, вот целая команда ребят, сокурсников. Вот я это вспоминаю, что дома в 50-е годы у нас кожаный кобура от пистолета была. Но он же был на первой руководящей должности, им видно было положено во время войны. Дома он был очень редко. Вот потом всегда он тоже о чем-то думал, сидел на телефоне, был занят. Особенно не вникал в наши проблемы, дела. Он просто знал общее, что мы хорошо учимся. Все это было на плечах мамы. Ведение домашнего хозяйства, учебы детей, наше образование, кружки, музыкальная школа. За все это отвечала мама. Вот. Баловать он нас никогда не баловал. За учебой он очень строго спрашивал, он знал положение вещей. Мы всегда очень хорошо занимались, очень учились, потому что боялись, что отец будет недоволен. Вот. Но мы были способные ребята, у нас всегда было с математикой все окей, мы все очень хорошо учились. 5 человек из нас мы закончили Московский нефтяной институт. Мама у нас была такой очень домашний человек, она всегда шла возле него по жизни, всегда его сопровождала, все понимала, никогда ни во что не вмешивалась. Вот это у нас было дома очень четко и ясно поставлено. Ну, а отец весь был в работе. Всегда. Сколько я помню, это всегда. Чтобы его народ был сыт, обут, одет, чтобы дети этих людей учились в самых престижных вузах страны, это было его целью. Досмухамбетовтың дара даңғыл жолы ғасырлар тоғысына еніп барады. Оның тарих керуен зуге, өндірістің бетбұрыш жасауына қосқан еңбегі ұшан теңіз. Оның өмірі мен қалтқысыз қызметі туған жерге арналды. Сондықтан оның есімі мен бейнесі мәңгі есте қалары сөзсіз. Іскер басшы Арда Азамат туралы деректі фильмді телеарнамыздан кешкі сағат 21:05-те көріңіздер. Ахан Иғлам, жаңалық қызметі.